Қазақстанда кезектен тыс президент сайлауына орай наразылық білдіріп митингке шыққан үш азамат әлі қамауда отыр. Бұл туралы бүгін ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев хабарлады. Жалпы елдің бірнеше қаласында рұқсат етілмеген митинг кезінде 4000 адам ұсталған еді. Алайда олардың бір сыпырасы кейін бас прокуратураға келіп полиция үстінен арыз түсірген. Шағымданғандардың көбі ел астанасында сайлау күні және одан кейін өткен наразылықтарға қатыспағанын айтты.